1 триллион тенге Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі елге осыншама көлемде активтер қайтарылғанын хабарлады. Жыл басынан бері сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет аяқталған қылмыстық істер шеңберінде шамамен 195 миллиард тенгені өтеді. Соңғы 2,5 жылда оның ішінде олигополиялар тарапынан Қазақстан халқына 1 триллион тенге қайтарылды. Сонымен қатар халықаралық ынтымақтастық маңызды рөл атқарды. Соның арқасында Австрия, Франция, Лихтенштейн әмірліктер, Түркия, Ресей және басқа елдерден Қазақстанға ақша, бағалы қағаздар, жылжымайтын мүлік және зергерлік бұйымдар түріндегі активтер алды. Мәселен, Австриядан 36,8 миллиард тенге, Лихтенштейннен 116 миллиард тенге, Түркиядан 2,2 миллиард тенге, Біріккен Араб әмірліктерінен 6 миллиард тенге және басқа елдерден қайтарылды. Бұдан басқа лауазымдық өкілеттіктерін теріс пайдаланған үшін сотталған индустрия және инфрақұрылымдық даму экс-вице-министрі Тоқтабаевқа қатысты қылмыстық іс бойынша мемлекет пайдасына Қостанай облысындағы құны 5,6 триллион теңгеден асатын никель мен кобальттардың ірі қорлары бар бірегей Шевченская кен орны берілді. Заңсыз сатып алынған активтерді қайтару бойынша жұмыс жалғасып жатыр.